Төлеби ауданының тұрғыны Ербол Бекбауып еңбек мемлекеттік бағдарламасы шеңберінде жеке кәсібін ашты. Ол Ленгір қаласынан көлік жөндейтін орын ашу идеясы арқылы бастауыш кәсіпкерлерге берілетін 555 600 теңге көлеміндегі грантты ұтып алған. Тұрғын сол қаржыға кәсібіне қажетті құрылғылар алып, көлік құралдарының электрлі құрылғыларын жөндеуді бастаған. Ербол Әзімбайұлы қазір осы қызметке деген сұраныстың жоғары екенін айтады. Кәсіпкер алдағы уақытта өз кәсібін кеңейтіп, қарамағына жұмыс алуды жоспарлап отыр. Айта кетейік, биыл ауданда жаңа бизнес идеяларды іске асыруға арналған мемлекеттік гранттар бойынша 148 жобаны жүзеге асыру жоспарланып отыр. Курсын оқып бітіріп, сертификатын алып, жұмыспен қамтамасыз ету орталығына өтінішімді бердім. Ол жақта бизнес планымды, жобамды комиссияның алдында өзім қорғап шығып, мемлекет тарапынан көмек грантымды алдым. Жетті ма, 555 мың? Сол 555 мың жетті. Тура мен керекті құрылғыларыма тексеретін жетті.